Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Конго Демократиялық Республикасының солтүстік батысында Эбола індет салдарынан туындайтын ауру түрлерінің тарала бастағанын хабарлады. Мәліметтерге қарағанда вирусты жұқтырды деген күдікпен 9 адам тіркелген. Олардың 3-еуі көз жұмды, 6-ауы ауруханаға жеткізілді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі Питер Саламның айтуынша, ауру анықталған аудандағы ахуалды зерттеу үшін арнайы мамандар жіберілген. Әзірге белгілісі, қаза тапқандар халық көп шоғырланған елді мекеннен алысырақ тұрған. Сондықтан вирустың ел арасында бірден таралмауы мүмкін. Еске сала кетейік, 2014 жылы Эбола індеті Батыс Африкадағы бірнеше елде 11 000 адамның өліміне себепші болған еді.